Убайдолла Ақтаев атындағы нөмір 6-шы мектептің 1957 жылғы түлектері туған жерге тағзым акциясы аясында мектепке қолдау көрсетті. Түлектер қазақ тілі кабинетіне арнап парталар және орындықтар алып берді. Олар мұндай сыйлықты мектеп бітіргендеріне 60 жыл толу мерейтойына арнап отыр. 20 түлек оқушылармен кездесіп, өздерінің балалық шағы туралы естеліктермен бөлісті. Айта кетсек, биыл бұл мектеп ашылғанына 90 жылдығын атап өтпек. Және осы мектепке Ғұбайдолла Ақтаевтың атын беру туралы идеяны бір кездері дәл осы 57-ші жылғы түлектер ұсынған болатын. Олардың бүгінгі кездесуі бізге үлгі дейді оқушылар. Түлектер қазіргі таңда олар зейнеткерлер, ата-әжелер. Біз үшін өте үлгі өнеге, біздерге оларды көру, олардың қызықты әңгімелесімен бөлісуде, біз үшін өте қызықты болады, біз оларды асыға күттік. Зейнеткер болса да олар біздерге арнап жаңа орындықтар мен парталар сыйлыққа табыстап жатыр. Бізде осы ата-әжелеріміз сияқты 10 жыл, мүмкін 20 жылдан соң мектебімізді ұмытпай, осындай керемет бір сыйлықтар табыстайтынымызға сенеміз. Және де оларға үлкен алғыс білдіреміз.